Ромашкалар деп жырлаушы Айгүл Ибраһимова әлі өзінің жеңуші болашағын білмейді. Сахнаға ол ғойласын алып шығып, бірге жырлады. Залда ісі оның жанатарлары да бар. Мақсус шығарлар көтеріп, күш беріп отыралар. Сахнада жырлаған бікте юк, но мене бу конкурс үшін енді күштерімні жидым. Хам, мене олай бірсе, бүтін әрсе ебет енді болып шығар. Туғаннар, мен әйттілер енді қотынаш, біз сіңа келебіз, бұлышабыз деп әйттілер енді. Айгүл Киров өлкәсінің Сосновка шәһәрінде мұнда яшәушілерінің 30% татар шушында туып өскен қыз татар тілін білә, милли ғұрып-ғадәтләрін сақлай. Менә Сосновка шәһәре ул бит инде татар шәһәре түгел. Безнең турында күбрәк инде кешеләр белсен, күбрәк безне яратсын инде дип уйлыйм. Татар халыгы бит матур инде, бик шундый сөйкемле. Татар қызы бәйгесінің Киров өлкәсіндегі финал үлешінде 6 қыз қатнаштыларыны 30 қыз арасынан сайлап алғандар. Диана Фархулин әлі бұл мектепіне ғана тәмамлай. Ол Урташин ауылынан. Бик нық әзірленерге тырыштық енді. Үш хореография қоябыз. Мен өзім шығыр сөйлеймін. Иптәш қызларым жырлайлар, хам бейлер. Татар қызы ол бик сдержанный өзін тұту. Оқылы, тәртіпті, өзін көрсете ала тұрған қыз. Тамашашыларына шығыр сөйлеп жәлеп етті Диана. Ешітлеріні қойға қоқмасын. Мақсатына болған қар бір күші үміт білен олға отласын. Киров өлкәсендә татарларның көпшілігі Татарстанның Кукмара районына шектеш болған орында яши. Өлкәдә барлығы 37 мең татар күн көрә. Қыздарына жырлаттылар да, бейіттілер де, қол ұсталығында да сынадылар. Һәм әлбәттә милли ризықлар пішіру ұсталығында қорадылар. Жүрі һәрберсін ықлап күзәтіп отырды. Олар арасында быйыл Татарстан көлемендә татар қызы бәйгесендә гран-при яулаған Айгүл Қыдусова да бар иде. Қызлар барысы да әзірленген алдан, барысы да тырыш, барысы да талантлы, қойсыдыр жырға ұста, қойсыдыр бүйуге. Һәм инде жүрідә отыру безнең өчен бик зур җиддилек. Һәрберсен җитди карап, уйлап барысында. Авырмы бу эш? Әйе, минем өчен авыр. Чөнки инде син җиңүчене сөйлисең беренчедән. Җиңүчене ул көчле булырга тиеш. Бар яктан даган тырыш, бар яктан да килгән булырга тиеш. Һәм инде ул берәү генә. Шуңа даган бик җитди, бик җитди бәйләргә кирәкме? Қызларға түп бәйені тамашашы беріп отырды. Ковид шекләуләре сәбәпле залны тулысынша тұтырға ярамай, шулай да рұқсат етілгәннәрендә бош урыннар юк иде. Күптән концертларда булмадық, шуңа килдек. Сагындық. Сагындық инде. Получить удовольствие. Ну, хорошее настроение. Курарга, курарга, матур кызларны. Концертларга, концертка күптән жүргән юк. Безнең беренче килү. Ну, білмеймін, енді өзі біздікілер жеңер дейсіз, енді қызлар. Қызлар жеңер деп көтеріп. Жеңуші қыз Айгүл Ибраһимова қазір Қазанда ярым финалда қатнашашағынан өтсе, ол октябрьда Ташкент шәһәрендә узашақ финалға барашақ. Анда дүниенің иң шебер һәм иң оңған 12 татар қызы 2021 елның ел гүзәлі есімі үшін күрешәчәк. Айзар Шаймарданов, татарлар, Киров өлкәсе.